Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Алинұр. Бүгін бізде өте қызықты видео болатын болады. Мен алдында айтқанмын, сұрақ жауап видео шығады деген. Енді біз сұрақ жауапты түсіретін боламыз. Короче, достар, кеттік. Сұрақ жауап, ой, кеттік, кеттік. Ей, сол кезде сұрақ жауап, мен айтқанмын, сұрақ жауап түсіремін деп. Міне, достар, ертең сұрақ жауап видео шығады, сұрақтарын жазып кетіңдер. Достар, негізі ше, мен 6 күн өткен, мен сол кезде сұрағам. Достар, негізі мен ол кезде ұмытып кеткенмін сұрақ жауапты. Сосын мен сұрамай қалдым, туысқаным үйінде болдым, сондай болып кетті. Достар, кешірім сұраймын. Кеттік, ал сұрақ жауап басы. Короче, мен айтқанмын, комға жазыңдар, короче, сұрақтарын деген ғой. Короче, маған мынау кім, қойшы, Лил if, ей, короче, білмеймін. Достар, маған рек істеп берші. Ол не, рек деген? Короче, маған рек істеп бер дейді. Достар, короче, бұл сұрақты оқымай ақ қояйық. Давай, Қайыргүл Жоламанова, мұнда менің подписчигім сияқты ғой. Давай, кеттік. Жасың нешеде? Менің жасым 9-да. Қай жерде тұрасың? Мен Қызылорда қаласында, Бәйтерек жерінде тұрамын. Сен неше подписчикке жеткің келеді? Мен осы 1-2 жылда 1000 немесе 5000 подписчикке жеткім келеді. Ой, сенің ютуб түсіргеніңді мама папаң біле ма? Негізі а, біледі, біледі, екеуі де біледі, тәтем де біледі. Короче, отбасымның бәрі біледі. Тек анау інім бар, Нұрали деген, 2 жаста, ол білмейді, бірақ түсінбейді ғой ол деген. Бітті дейді, бітті, бітті. Қазбек Бектайұлы, кеттік. Бұл не деп жазыпты? Неге ютуб жолын таңдадың? Мен өйткені тикток түсіргім келмеді, вообще түсіргім келмеді, тикток түсіргім келмеді. Енді мен ол баяғыда тикток түсіргем, маған ұнамады да, ютуб түсіріп көргем. Ютуб маған қатты ұнап қалды, достар. Сосын мен ютубты таңдадым. Сен неше подписчикке жеткің келеді? Мен айттым ғой жаңа, 1-2 жылда мен бір мың немесе 5000 подписчикке жеткім келеді. Ютуб түсіргеніңді мама папам біле ма? Жаңа ғана айттым, иә, біледі, екеуі де біледі, отбасым бәрі біледі, бірақ тек інім ғана білмейді. Айттым. Сен нешінші мектепте оқисың? Мен 43-ші мектепте оқимын, Жақыпбек Махамбетовтің атында, Махата, қанша, білмей, ұмытып қалдым. Сен нешінші класс оқисың? Мен үшінші класс оқимын. Алты бітті дейді. Ну давай, Балнұр дейді, Балнұр 2016. Кәні, не сұрақ қойыпты? Ну давай. Қай сыныпта оқисың? Мен үшінші сыныпта оқимын. Ютубта досың бар ма? Ютубта досым жоқ, тек туысқаным бар, менің туысқаным. Ол туысқаным Димаш, соны Арай, екі туысқаным бар, біреу қыз, біреу ұл, екі туысқаным. Не қарайсың? Бітті дейді. Че қарайсың? Короче, Балнұр 2016, мыналарға мынаған тіркеліп кетіңдер тез, мынаны 5000 подписчик жеткізіп тастайық, достар, бұнда. Давай, Балнұр 2016, давай. Мынау кім? Раймблокс, Раймблокс 14, бір сағат бұрын жазған, бір сағат бұрын жазған. Көрейік, давай. Почему не, короче, орысшаны қазақша аударатын жағдай жоқ. Еш, қазақшасын оқи беремін. Давай. Мен сен үшін кіммін? Әрине, білесің. Мен сен үшін, сен мен үшін менің подписчигімсің, подписчигімсің. Қанша рет сен мұғалімнен сөз естігенсің? Неше, ұмытып қалдым, достар. Мен ше, просто орысшасын оқиын дегенше, қазақша аударамын дегенде бір сағат өтіп кетеді ғой, достар. Қанша рет мұғалімнен? Екі рет немесе бір рет, сондай болды, достар, ұмытып қалғанмын. Бітті дейді. Достар, сонда осындай ғана ма? Алты ақ комментарий жазған ба? Мен бүйтіп шыққан. Достар, ертең сұрақ жауап видео шығады, сұрақтарыңды жазып кетіңдер. Мен, давай, мына баланы 1000 подписчикке жеткіздірейік. Бұл да сұрақ жауап видеосын шығарды. Міне, қазір көрсетейін. Міне, қазір Ердәулет. Кз. Міне, бұл да сұрақ жауап видеосын шығарыпты, достар. Мен де соған орай, мен де сұрақ жауап видеосын шығарайын дегем. Короче, сондай, ертең сұрақ жауап тағы да түсіретін боламын, достар. Давай, мен тағы да қазір запись істейтін боламын. Сол кезде сұрақтарын тағы да жазып кетіңдер, ұялмаңдар, смело жазып кете беріңдер. Достар, мен андай Нубик дос деген ашин ұрлай салғанмын ғой. Сөйтсем, 496 Халықтың бәрі қаяға жоғалып кетті, улап жатыр. Сосын 496 просмотр жинап қойыпты ғой. Ема, комментарий жазған ғой. Ай, ұрлықшы. Достар, мынаны қараңдар, достар. Достар, бір бәле айтайыншы, бір бәле айтайыншы, достар. Бір бәле айтсам бола ма, достар? Мына балаға бан беріңдер. Сендерге айтар кетерім, айтар кетерім, мына балаға бан беріңдер. Давай, давай, мына қыз ба, короче, бала ма, білмеймін, мына бала бан беріңдер. Мына қараңдар, мені ұрлықшы дейді. Мен әшейін бір рет сағам, соған бола, маған ұрлықшы дейді. Голден деген бала, осыны банға беріңдер, достар. Достар, ал сіздермен болған мен, Алинұр. Достар, сіздермен болған мен, Алинұр. Осы видео смело лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңдар, достар. Енді тағы да мен ертең, қазір мен тағы да осыдан фото жіберіп, сұрақ жауап жазып, сұрақтарын жазып кетіңдер деп айтамын. Сол кезде сұрақтарыңызды жазып кетіңдер. 20 сұрақ жазайық, давай, достар. Ал сіздермен болған мен, Алинұр. Сау болыңдар. Ана балаға бан беруді ұмытпаңдар.